Сәлем, достар, қалайсыңдар? Жабылмен жабытамызамын, достар. Біз қазір мынандай ойын ойнайтын боламыз. Мына баланы, мына мен досым іздеймін ше. Ал сендер пока маған тіркеп лайктарыңды басыңдар. А мен бастаймын тағы мына біздің жолымыздан. Мына қиындықтар болады, міне қараңдар, мына червячкаларға тиіссем мен, ол мені өлтіреді. Мә саған үстінде. Мәс. Достар, маған тіркеп лайктарыңды бассаңдар, мен өтетін боламын мына уровеньнен. Тағы баланы таба аламын. Мына жақтан ойнаймыз. Уи! Достар, көрдіңдер ма, мына біз жолдағы монстрларды өлтірдік, иә? Так, бочкалардың ішін қарайық. Мә, ақша шашып жатыр ғой. Мә, чувак. Мә саған, чувак. Мә. Уй. Так, ақшаны алайық, иә? Мә саған. Мә саған. Таяғын бір жегізіп тастаймыз. Уй. Ой. Мен не қатысың деп. Ой, достар, менің жаным кетеді екен. Мә саған. Басыңа болайын ба? Мен жаным кете алмайсың сен. Так, достар, мына жақта бомба бар екен. Тағы жан береді екен ғой. Бас. Мә саған, екеуін бірге өлтірдік. Так, қаштым. Мына жақтан соғанаймыз. Мына жақта қайтадан чувактан. Ой, мен тоже кетіп қалдым мен. Мә саған. Мә саған, чувак. Достар, мен мен досым табуға көп уақыт. Достар, аға не бар екен? А, жардым мен. Чувачки. Мә саған. Мына жақтан тағы соғанаймыз, а? Уй, достар, көрдіңдер ма, мен қатты соғанамын. Так, мынаның ішіне бірдеңе бар ма? Жоқ. Бах. Мә, ақша шашып жатыр ғой. Мына бомбаны басып қоймай жатырмын. А, жабылады екен ғой, мен өзім жауып қалдым. Мә саған, бас. Мына монстр бар екен ғой. Мә саған. Мә, басын. Мен сындырып тастадым. Ой. Ой. О, достар, қараңдар. Біз баланы таптық. Енді. Мә, достар, егер менің видеом ұнаса, маған түкке лайк бас. Енді ағалай кеттік. Кеттік ағай, достар, мына жақта ақша қойыпты. Енді мына так, ағай не кездеседі екен, достар? Мә саған. Достар, мешоктың ішінен не шықты? Қарака. Өзім қайтадан жазып кетпейінші. Енді монстр да бұл маған кеседі. Жауды, иә? Мә саған. Қуат тастадық, достар, біз монстрды. А сендер маған тіркеп лайктарыңды басыңдар. Мен көрдім сендер басып жатқаныңды. Рахмет сендерге. Неге бассаңдар, мен өтетін боламын мына ойыннан. А сендер маған сыйла беретін боласыңдар ғой. Мә. Мә, ақша шашып жатыр. Мә саған. Осылай ішейік, ішейік. Инаны сындырамыз. Қорқып тастадық, иә? Мә, мен басыммен сындырамын ғой. Мә саған, енді өзіміз төбелесейік мынаумен. Ай, тиіспе маған. Мә, үстінен басамыз. Бірінші червяктармен ба или? Ой, мынау тиісіп жатыр ғой маған червяк. Мә саған. Мә саған. Мә саған. Мә. Достар, үстінен басып тастадық. Туф. Ой, қалай секіремін? Ой, тазалаттық. Мә саған. Басыңа болып қоятайын да. Так, мына жақта ешқандай тиын жоқ. Достар, мен дұрыс өтіп жатырмын, иә? Ой, достар, ұстақпыз. Мә саған, червяктар. Атып жібердік. Магнит? Магнит алайын. Ну, бомба! Ай, ай, ай. Бұл бомба екен ғой. Мә саған. Жыным азайтып тастады өзім. Енді құлатамыз. Енді мен өзіме қайтайын да. Алып кеттік ағайын. Мә саған. А, шаммен уақыт. Иә? Тик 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 тик. Мә, бағын сындырамыз, сындырамыз. Басым сынып қалмады. Мынаны табамыз. И оны мына жерге жібереміз. Мә саған, ай, тиіп жатыр мына. Ой, достар, рахмет еттік. Түбіге көтерілеміз. Мә саған. Ай, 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 мына жауатқыз. Бұл жыным кетіп жүрген ғой мынау. Так, ашын. Мә, достар. Бұл уровень қиындатып жатыр, иә? Ай, мен мынаған тиіп отырмын ғой. Мә саған. Достар, сендер маған шоке блоктан баспай жатсыңдар ғой. Енді бассаңдар, мен мына адамдарды өлтіріп тастаймын. Бұзық адамдар. Ай. О, достар, таптық біз баланы. Жалғасын түсінбей, комментарийге жаз.